Атырау облысының тұрғындары ауыз суға жарымай отыр. Бұл мәселе Құрманғазы ауданындағы Бөкейхан ауылының тұрғындарын көп жылдан бері толғандырып келеді. Амалы таусылған ауыл адамдары суды Қиғаш өзенінен алып ішіп отыр. Салават Сүлейменов Бөкейхан ауылының байырғы тұрғыны. Тіршілік нәрінен таршылық көрген зейнеткер ауласынан құдық қазып алған. Айына екі рет Қиғаш өзенінен су құйдырып тұрады. Су таситын көліктер 4 тонна суды 3000 теңгеге әкеледі екен. Амалы таусылған жұрт тазартылмаған су ішуге мәжбүр. Бұл біздің жаңа бас ауруымыз осы бірнеше жылдан бермен қарай жаңағы айтылып жатыр. Осы бірнеше жаңа мердігерлік компаниялар келіп жатыр. Бірақ анау су респит, мынау су респит деген мәселелермен әлі су жүйесі қондырылмаған. Сондықтан біз енді бірнеше жылдан бермен қарай жағадан мына құдық салып алып өзіміз жаңағы водовозбен жаңағы су сасушы көлікпенен су алдырамыз. Бөкейхан ауылында 2000-ға жуық тұрғын бар. Бәрі іргедегі Қиғаш өзенінен су алып ішіп отыр. Тазартылмаған тіршілік нәрін тұтынатын ауыл адамдары өз денсаулықтары үшін де алаңдайды. Ауыл тұрғындарын орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосу жоспары бойынша 2016 жылы жоба жасақталған. Бірақ кеткен қателіктердің кесірінен қазір оған толықтырулар енгізіліп жатыр. Бізде 60 шақтың үстіндегі үй жоспарға енбей қалып, сол себептен қазір кері корректировка жасалып жатыр. Қазір оны негізі өздеріңіз білесіздер, суды салудың бірінші асфальт жоқ кезде салу керек еді. Қазір асфальт бізде бар. Сол себептен қазір тұрбаның екі жағына бұрында бір тұрба жүретін болса, қазір уақытта екі тұрба, екі жағы асфальт, екі жағы екі тұрба жүргізу керек. Март-апрель айында жұмысы кері бастады деп жатырмыз. Құрманғазы ауданындағы 49 елді мекеннің 47-сі орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған. Десе де ауданға қарасты 4 ауылда су сағаттап беріледі. Өйткені су тазарту станциясындағы құрылғылар әбден тозған. Жергілікті билік олқылықтың орнын толтыру үшін биыл жөндеу жұмыстарын қолға алыпты. Ауданда су тазарту имараттарына биылғы қысқы күзгі маусымға дайындық бойынша ағымдағы жөндеуге қаражат бөлінген болатын. 18 су тазарту имаратына 8 су тазарту имараты қазір уақытта уже аяқталып келеді. Қалғандарында жұмыстар жүріп жатыр. Енді жыл соңына дейін барлық 18 су тазарту имараты абдал жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жаңағы тұрғындарға сапалы су берілетіп күтіп отырмыз енді. Жергілікті билік тіршілік нәрінен таршылық көрген тұрғындарды мазалаған мәселе жуық арада шешіледі деп сендірді. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтерім, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау облысы.